шет мемлекеттердің арасында қазақстандықтар саны ең көп түркияда да отандастарымыз дауыс беріп жатыр анкарадағы қазақстан елшілігі және стамбул мен анталия қалаларындағы консулдықтар ғимараттарында орналасқан сайлау учаскелері уақыт айырмашылығына байланысты шамамен бір сағат бұрын ашылды дәл қазір бізбен түркиядағы тілшіміз айдос әшімұлы тікелей байланысқа шығып тұр айдос қайырлы күн анадол елінде дауыс беру қалай жүріп жатыр қайырлы күн мен қазір стамбул қаласындағы бас консулдық ғимаратында орналасқан нөмірі екі жүз елу сайлау учаскесінде тұрмын бұл жерде дауыс беру жергілікті уақытпен таңғы сағат жетіде яғни шамамен бір сағат бұрын басталды осы учаскеде дауыс беру үшін үш жүзден аса қазақстандық тіркелген алдымен осында жұмыс істейтін дипломатиялық корпус өкілдері мен олардың отбасы мүшелері дауыс берді біраздан соң стамбұлда жұмыс істейтін және осында оқитын студенттер де келе бастайды сонымен қатар түркияға демалуға немесе іс сапармен келген азаматтарда стамбул анкара және анталия қалаларында орналасқан сайлау учаскелеріне барып өз таңдауларын жасай алады мен тұрған нөмірі екі жүз елу бесінші сайлау учаскесінде осы уақытқа дейін ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ